Лахордағы ланкестік жағдай, табиғи қорықты өркениеттен қорғау, Гарри Поттердің тематикалық тақырыбындағы паркі. Пәкістанның Лахор қаласындағы ауруханаларға қазірге дейін жүздеген жаралылар түсуде. Жексенбі күні кешке мұнда ланкестік оқиға орын алды. Жанкешті қаланың Христиан ауданында орналасқан балалар саябағының кіреберісінде діни Пасха мейрамын тойлауы кезінде өзін-өзі жарған шамамен 70 адам қаза болды. Олардың көбі әйел адамдар мен балалар. 300-ге жуығы жарақат алды. Мен әлпеншектің қасында тұрған кезде жарылыс болды. Біз жарылыс болған жерге барған кезде көп жарақаттанған адамдар жатты. Және де қан теңізге ағылды. Бұл жерде қауіпсіздік жүйесі шамалы болды. Мынадай жерді жақсы қорғау керек. Ланкестік үшін жауапкершілікті өз мойнына алған Талибан ұйымына кіретін Джамат уль Ахрар тобы және сондай-ақ олар ислам мемлекетіне адалдығы үшін ант берген ланкестіктердің басты мақсаты христиандар болды. Бұл Пәкістандағы ең үлкен ланкестік жағдай болды. Премьер-министр Наваз Шариф халық алдында үндеу тастады. Бүгін сіздердің алдында үндеу тастауымның себебі құрбан болған халықтың әрбір тамшығаны үшін кінәлі адамдарды жазаға тартпай тынышталмаймыз деп ант беремін. Лахор ең бай және халқы тығыз орналасқан қалалардың бірі. Әдетте бұл еліміздің басқа өңірлеріне қарағанда тыныш жер. Енді билік өкілдері Пенджабтағы ланкестерге қатысты кең ауқымды әскери шара қолданады. Қарулы күштері, полиция қызметкерлері және мемлекеттің қауіпсіздік қызметкерлерінің батыл іс-қимылдарының арқасында осы 3 жылдың ішінде ланкестік жағдай азайды. Біз бұл жағдайды өршітпеуге тырысамыз. Біз ланкестерді Пәкістан халқының өмірімен ойнатпаймыз. Пәкістан халқы шамамен 190 миллион адамды құрайды, олардың 2 миллионы христиандықтар. Естеріңізге сала кетейік, бұдан бұрынғы ланкестік жағдай 2014 жылдың 90 айында болды. Ол кезде ланкестер Пешвар қаласындағы әскери академияға шабуыл жасап, 134 оқушыны өлтірген. Сингапурдың бір бұрышында тропикалық орман бар. Бұл табиғат қорығы Макречи паркі деп аталады. Онда жүздеген экзотикалық құстар мен жануарлардың түрлері мекендейді. Бірақ енді бұл экожүйеге қатер төніп тұр. Сингапурдың билік басы парк астына метрополитен тоннелін төсеуді жоспарлап отыр. Экологтардың пікірі бойынша құрылыс жұмыстары топырақты ластап, қорыққа орны толмас жасау мүмкін. Бұл күрделі экожүйе. Геологиялық жұмыс тек биологиялық алуан түрлікке емес, сонымен қатар орманның климаты жағдайларын реттеуге нұқсан келтіреді. Белсенді экологтар үкіметтік жобаға қарсы болып, қарапайым сингапурлықтерді өз жағына тартуда. Оларды хабардар ету үшін парктың мекендеушілерінің өмірі туралы сыр шертіп, экскурсия өткізеді. Туристер екі жақтың пікіріне де құлақ асады, бірақ құрылыстан көп зиян келтірмеудің де жолын ойлайды. Біздің еліміз бен жеріміз үлкен емес, сондықтан да аз қалған бұл табиғи орманды сақтап қалу мүмкін болса, ол үшін қолдан келердің бәрін жасаймыз. Экологтар билік басындағыларға құрылысты парктың басқа жағынан шығаруды ұсынды. Алайда мұндай жағдайда жоба құны 1,5 миллиард долларға қымбаттайды. Бұл ретте жолаушылар метросының жүру уақыты 6 минутқа ұзарады. Үкімет белсенді экологтардың берген ұсыныстарына қарсы емес, сондай-ақ басқа да жолдарын іздеу үстінде. Бағалау жұмыстары жүріп жатыр. Бұған инженерлер, мамандар, мердігерлер мен мекемелер жұмыстануда. Барлығы жылдам шешім қабылдамайды. Билік өкілдері бұл мәселені ойлағанша, экологтар Макречи паркын сақтап қалуға онлайн қолдарын жинауда. Жолға төселген тас пен төбедегі қар Лос-Анджелестегі Universal Studios паркіндегі әрбір бұрышы Гарри Поттердің ертегі әлеміне келгенде сезінесіз. Ойын-сауық кешені дайын. 7 сәуір күні барлық үйлер, дүкендер және басқа да үй сыйқырлары, әлем магиялары келушілерге өз есігін айқара ашады. Мұнда Хогсмид ауылын құрды. Ол Хогвартстың жанында орналасқан. Бұл жерге мектеп сыйқыршылары қысқа уақытта ойнауға келіп, әртүрлі тәттілерді сатып алатын. Мұнда екі сырғанақ бар. Бір сырғанақ ғимараттың ішінде орналасқан. Бұл жер Гарри Поттердің және басқа да кішкентай сиқыршылардың оқыған жеріне ұқсайды. Сондай-ақ бұл жерден мейрамханалар мен дүкендерді мысалға алатын болсақ, сиқырлы таяқша сатылатын дүңгіршекті де байқауға болады.
Біз барынша түп нұсқасына жақындатуға тырыстық. Біздер оларды әмбебап немесе супермаркет деп емес, жай ғана дүкен деп атаймыз. Сіз өзіңізді Шотландия мен Англияға келгендей сезінуіңіз керек. Мұнда Гарри Поттердің дүниесімен тығыз байланысты өнімдердің үлкен ассортиментін ұсынады. Мысалы, жазу перо қаламын $10, интерактивті сиқырлы таяқшаны $50, ал Хогвартстың толық мектеп формасын $100 сатып алуға болады. Жыл сайын бұл паркке 7 миллион адам барады, дегенмен Диснейленд қонақтарымен салыстыру мүмкін емес. Мәселен, 2014 жылы оңтүстік Каролина Диснейлендінде шамамен 17 миллион адам тіркелген.